Ал енді құрметті менің мая сығырларым, құрметті еңбек адамы. Бүгін кезекті бір видео түсірмекшіміз. Бас жөнінде басты әңгіме айтамыз. Жалпы мына қойдың басы жөнінде көптеген әңгімелер бар. Айтылмаған. Айтылып та жүрген шығар енді. Айтылмаған десем біреулерге тикет жүрмесін. Өз әр рудың үлкен бір ұлыс отырады, соның ішінде ұсақ рулар әркім өзінің ені болады. Мәселен, мынандай енді құлағының мына жағына қиық ен дейді. Мынандайды мінендей ойып тұр ғой, мына ойық. Бұны ойық ен дейді, ойық ен. Мынандай тесікті кез ен дейді, тесіп тастағаны кез ен дейді. Мынау қойдың, мынау мінер жағы дейді, мінер жағы, сол жағы мінер жағы дейді. Мына оң жағын қамшылар жағы дейді. Енді бұл енді үш түрлен болды ғой, қиық, ойық, кезен, содан кейін тілік дегенен болады. Міне, бергел. Мына құлағының үшін тілгенді тіліген дейді. Өзі ойық, қиық, тілік, кезен деген төрт түрлен бар екен. Жаңа бәрін көрсеттік қой. Енді сол енді мына қойдың бар ғой. Мына қойдың басы ғой. Мына жағын қамшылар жағы дейді. Мына қамшылап отыратын жағы, қамшылар жағы дейді. Атқа мінген қазақ қой. Мына жағы мінер жағы дейді, сол жағын. Енді осы мінер жағында қиық ені бар дейді. Енді біреу қиық енді оң жағына салса, біреу сол жағына салады. Сөйтіп ауыстырып сала береді де төрт енді зады. Бүйтеді, біреу айтады болмаса. Оң жағында қиық ен бар, сол жағында кез ен бар дейді. Енді біреу оң жағында тіліген, сол жағында қиық ен деп сөйтіп ауыстырып сала береді де қойдың құлағындағы ен таңбасы. Ені, таңба деген ол ана денесіне ойып, жүн таңба дейді, терісін қарып салған таңбалар болады бұрынғы заманда. Таңба болады ғой рудың. Сол сияқты екен енді. Мына бастарды көрдіңіз бе? Мына дәу бас міне. Мынауның бәрі қара бас болып кетті. Бұрынғы қазақтың қойлары қызыл бас, ақсар бас болатын. Мына қазақта бір сөз бар. Кәрі қойдың жасы үлкен, еркек қойдың басы үлкен дейді. Еркек қойдың басы үлкен ғой. Мына жерде бұл кәрі қойдың жасы үлкен, еркек қойдың басы үлкен дегенде мына ауыспалы мағынада. Бұл мынандай қазақтың дастарханы парламенті дедік қой. Сондағы айтпақ, сен жоғары отыр, сен төмен отыр, әркім өзінің әлеуметтік орнына қарай төрлетіп отырғызған кезде сол ой, бауырым шық енді, кәрі қойдың жасы үлкен, еркек қойдың басы үлкен дейді ғой, ел басқарып, елдің арасында жүрген жігітсің ғой, жасың үлкен болса да деп, бір жас жігіттерден, жас болған дедім, 20 жаста емес қой енді, орта жасқа келсе де 35-40-тағы төрге шығарып жатады. 80-дегі шалдар ақсақалдың бас жағына шығарып жатады. Себебі ол жаңағы кәрі қойдың жасы үлкен, еркек қойдың басы үлкен деп әлеуметтік орнына, істеген халыққа жақсылығына, ана кісілігіне қарай жас жігіттерді де төрге шығарып жатады. Мысалы, жасы кішілер үлкендердің үстің жағына. Енді анау кәрі қойдың жасы үлкен дегенден расында бүйтіп жасың үлкен, бірақ ақсақалдығың жоқ. Мазақтап айтып жатады ғой, кәрі жігіт деп. Сол сияқты болсаң, өзде төмен жақта қаласың. Мынау бас жөнінде осындай бір қызық әңгімелер бар. Бас деген қалай құнды дегенде мынандай нәрсе ғой. Мысалы, қонақ келгенде қазақ өткенде өлет, тірет дегендегі бір айттық қой, тұздамаған, дәмсіз ет өлет деп. Бір жақ анау кебежеде ұзақ сақталған етті де өлет дейді. Кісіге өлет тартпа, ұят болады, ана қойдан әкеп біреу сой дейді. Сонда бір қойды алып келеді де құрметті қонаққа қойдың басын көрсетіп, тірідей бата жасатып, бауыздап, соның етін асып береді. Ал енді сол кездегі қойдың, сол өзіне арнаған қойдың басы қадірлі. Мысалы, қазір бүйтіп жатады, бір түсінік бар. Ойбай, әкесі жоқ адам, әкесі бар адам бас ұстамайды дейді. Қазір анау кафелерде бас жеп жатыр ғой елдер. Ой, мынау қай сұмдық, басты обалғып, әкесі жоқ бар адам бас ұстамайды, мына не сұмдық болды деп біреулер комментарин жазып жатады. Бірде менің жаңғырығын біліп алады да, мәнісіне қарай түсінбей елді боқтап жататын жағдай бар. Мәселен, базарға барсаң, қойдың басы деген қоқысқа кетіп жатады. Ана қоқысқа свалкаға жіберіп жатады. Одан да оның бәрін тазалап, міне асқа айландырған жақсы ғой. Ол қойдың басын ұстамайды дегенде жаңағы әкесіне бата жасап тартқан басты баласы жұлып алмайды ғой оны. Әкесі мұжып, өзінің әр жердің салты әр түрлі. Мәселен, бір жерде езуін тіліп алады да, ырысың өзіңде қалсын деп бір езуін табаққа тастайды, қалған құлағын кесіп балаға беріп, әр түрлі жерден
дәм тигізіп басын ұсынып жатады, болмаса сол жерде ми фалау жасап елге дәм тигізіп жатады. Бұл бас қадірлі. Енді базардан әкеліп алған, мұсырға кеткелі тұрған басты, оны біреу тамаққа айландырып жесе, оны ой, әкесі бар адам бас ұстамайды. Бастың да басы бар, жастың да жасы бар. Бұл жерде осыны парықтау керек бұны, негізі. Осы әзір айтылмайтын бір әңгіме бар. Мына қойды, мына ұқсап, осылай үйсең, қойды жаяу үйтпе, қойдың басын деп жататын. Мынаны былай қояды да, мынаны. Мына өндіршегінен бір, мына жерінен бір ағашты бүйтіп сұғып, бүйтіп ағашпен ұстап, осындай ағашпен ұстап үйтетін. Мынаны үйсең, жаяу үйтпе деп ұрсып жататын. Әзір оны айтатын да адам қалмады ғой. Оны ұмытып та кетті енді. Мына біреу мүйізінің шұңқырларына дейін алу керек. Мына мүйізінің шұңқырларында жүн қалып қалады. Мыналарды міне. Сосын мына жерде міне. Көзінің шұңқыры, мына көзінің суағарында. Осыны дейін жүн болады. Мынаның бәрін алу керек. Ешкіде болмайды мынау, ешкіде. Ешкіде мындай шұңқыр болмайды, мына ешкіде. Қойдың көзінің алдында шұңқыр болады. Ешкінің басын. Барып, қойдың құйрық майын алыпты базардан. Сонысы айтады дейді, бізге бір ет сататын жігіт айтып күледі. Маған құйрық май бер деп, содан қойдың құйрық майын берсе, мен білем, мынау ешкінің құйрық майы, ешкінің құйрығы болып жүрмесін. Мен де білем деп айтады дейді. Үйтіп айтпа деп айтады дейді. Ешкіде құйрық болмайды ғой. Сол сияқты ешкінің құйрық майы беріп жерме деген сияқты сөз айтып жүрмеңдер. Міне мына жер шұңқыры. Мынау суағары, осының бәрі, мынау мүйізінің шұңқыры, осының бәрін дұрыстап тазалау керек. Одан мынада жүнін тазалап болғаннан кейін, жүнін үйтіп болғаннан кейін де немене бар мынада? Сыртқы құйқасының бір қабат әгі қайызғағына дейін үйтіп жіберу керек. Әйтпесе құйқаның жаман дәмі шығып кетеді. Тазалық керек қой, тазалық. Еркек қойды үйтеді, үйткенде арықтау қойды емес, семіз қойды үйтеді. Семіз қойдың ана терінің астында чел деген нәрсе болады, сіңгірлі май. Сонысымен қосып қалың болып шығады, сүбесі мынандай болып. Енді теріде коллаген бар, содан кейін калий деген нәрсе бар. Енді бірақ қанды қойылтып жібереді ол. Шамалы, әр нәрсенің өзінің артық болса болмайды ғой ол. Тері желімі бар ода. Енді пайдалы дүние ғой енді, әр үйтіп жейді ол. Үйткен еркек қойды қатты бағалайды. Негізі еркек қойды үйтіп отырып күзді денен су соқпай тұрған кезде үйтіп тазалап, тұздап, ана ет үйге іліп тастайды. Содан кейін үйтілген еркек қой деп оны әртүрлі еттерге қосып асып отырады. Енді бағаны неменені көрсеттік қой бастың үйткенін енді. Енді үйтілген бас, бұған тазалық керек негізі. Тазалық болғанда мынау үйтіп болғаннан кейін міне қырып жатырмыз, міне тап таза қылып. Мынау жүннен басқа терінің сыртында бір жұқа бір қабат қайызғақ болады. Сол қайызғақты да күйдіріп жіберу керек. Әйтпесе мына басты асқан кезде жаман құйқаның бір кірдің дәмі шығып кетеді бір сот жаман дәм болады. Соның үшін бұл бастың ең бір назар аударатын жері басты жуып тазалау. Енді соны көрсетейік сендерге. Мынау былай оңай тазаланып жатқан сияқты, әмелиятта бұны біз басты үйтіп алғаннан кейін міне мынандай жылы суға 1-2 сағат салып қойдық. Ойбай қазақта бір сөз бар еді екі қошқардың басы бір қазанға сыймайды деп. Шынымен міне екі қошқардың басы шынымен бір қазанға сыймайды екен ғой міне. Енді ол жердегі қазақтың мақалында қоса кетейік. Екі қошқардың басы бір қазанға сыймайды дегенде бұл ауыспалы мағына ғой. Мәселен, бір жерде екі басшы болмайды деген сөз. Екі басшы болса алауыздық пайда болады да, көбінде содан кейін бір басталған жұмыстың дау-дамай туған қызды айтады. Бір қазанға екі қошқардың басы сыймайды деп. Ол әмелиятта бір басшы, бір қосшы болады. Содан ауыспалы мағынасы ғой. Екі қошқардың басы бір қазанға сыймайды деп. Енді әуелгі әңгімемізді қайта тауып алайық. Мынау неге оңай қырылып жатыр дегенде, мынаны 1 сағат, 2 сағат жылы суға малып қойды. Сонда құйқада үйтілген, кепкен жаңағы қара күйелердің бәрі жібейді. Міне мынаны жібіп жатыр. Міне қара. Мына қараңыз, мынау міне.
мынандай міне жақсы алынады міне. Көрдіңіз бе міне? Тазалығы мынаны жуасап суға біраз малық қоймай істесеңіздер мынандай кетпейді. Міне қараңызшы міне тазалық керек дегенде мына осындай міне. Осындай қоқсық шықты. Осының бәрін жуып тазалау керек негізі. Мынау міне Ернат. Мынау чүйдесі дейді. Мынау еркек қойдың чүйдесі міне. Қошқардың чүйдесінде мынандай май болады. Басты қошқардың басы ма, еркек қойдың басы ма деп парықтасаң, міне жерде мынандай май болып тұрса, бит тоңқиып, ол қошқардың басы болады да. Міне жер тегістеу болса, мына еркек қойдың басы болады. Қошқардың басында мынандай чүйде майы болады. Соны бір. Одан міне жерде міне көзінің су ағары тұр ғой, міне шұңқыр міне. Көрдің бе? Бағанада үйткенде көрсеттім ғой. Мынау қойдың басы, мынада ешкінің басы, ешкіде болмайды, иә мынау. Ешкіде болмайды мынау. Міне. Мына шұңқыр, мына су ағары ешкіде болмайды, естеріңде болсын. Мынау жұтқыншақ қой. Осыдан. Мынадан су жүгіртеміз мына жұтқыншақтан. Міне. Қазір тұрақта. Жұтқыншақтан су жүгіртеміз. Міне. Мұрнынан су кетіп жатыр. Міне көрдің бе? Көрсет. Мына жұтқыншақтан су жібереміз. Міне. Мынау тұмсығын ұрып жататын білесіңдер ме? Мынау бүгелек деген құрт, кішкентай чыбын сияқты неме болады, бүгелек деген. Чақпа чыбын болады. Сол пәле мұны мұрнының ішіне жұмыртқалап кетеді. Ала қойлар піс деген кезде мұрнынан құрт ұшып кетеді ғой. Сол бүгелек болады мына мұрнында, бүгелек құрт болады. Мынаны бүйтіп ұрсаң түсіп қалатын жағдай болады енді. Қазір су жүгіртеміз мынаған тағы да. Мына мұрнынан шықсын су. Мына мұрнынан су шығару керек міне. Міне. Кеңсіреген чайып мынаны маңқасы болады ғой. Бұл да бір тазалықтың бір неменесі. Мына мұрнынан су жіберу керек міне. Міне. Мұрынға су жіберу керек. Мынау жұтқыншақ міне. Мына жұтқыншақтан жіберсең, мына тесіктен міне. Міне. Мұрыннан да ағады міне. Көрдің бе? Ақты ма мұрыннан? Осылай. Мұрнын шайғызып аласың. Бұ да дәрет алады. Мына жерде көзінің суы болады, көзінің суын ағызып жібересің мына. Бүйтіп пышақ салып мынаған. Міне. Көзінің суын ағызып жібересің міне. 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 Бұны мынаған жағып қойсаң, сон жағып алып бүйтіп қырсаң жақсы болады міне. Сабын сияқты. Міне. Көзінің суы. Басына жағасың болды бүйтіп. Мынаның суы мына бетіне жағасың. Міне. Мынаның суы мына бетіне жағасың. Мынаның суын мына бетіне жағасың. Міне. Міне. Жақта бүйтіп қырсаң, ой. Керемет кетеді. Көрдің бе? Көздің суын бетіне жаға сал да. Міне. Мына малдың бойында 7 микроб болады. Малда 7 микроб болады. Соның біреуі міне без. Міне көрдің бе? Мына без міне. Мына сілекей безі. Қазақта сілекей безі дейді. Мына сілекей. Міне. Жұтқыншақты да алып тастайық. Бұда. Міне көрдің бе? Жерде міне көмекей безі бар. Сілекей безі бар. Бір малдың бойындағы бір микробтың біреуі осы без. Келесі тағы да бейне түсірген кезде 7 микробты өз кезегі бойынша айтып беріп отырам. Бүгін бастағын айтып отырым. Былай.
Енді ол 5 уақыт намаз оқымайды ғой бұл қой. Кешкіден құлағын, мұрнына су жүгіртіп отырмайды бұл. Құлағын бүйтіп ашу керек мынаны бүйтіп. Ашып мынаның бәрін жуу керек. Мына жағын да ашу керек. Мына жағын да бүйтіп тіліп ашу керек. Осының бәрін өстіп тазалап жуу керек. Міне, жуылып болды енді. Бұл баяғыда бір жерге барса пітеу бас. Бас бір сотты дейді, бір бас. Өзі бір қалыпсыздық бар деп айтады дейді. Сүйсе мына жағын айырмай әкелген ғой, бас бір сотты деп. Енді көзге арасында мынау бұрын жағы айырылған беті келеді ғой. Бітеу бас тартыпты дейді, сол сияқты мына жағын айыру керек. Бұрында айтқанбыз ана қазақтың боқтығы өзінің тірлігі сияқты. Жағыңды айырып жіберейін бе дегендегі. Жағыңды айырып жіберейін бе дегендегі осы. Езуінен тіліп, міне чық-чытқа дейін алып келеміз. Мынаны езу дейді, езу. Мына жерде чық-чыт дейді құлақтың артын. Оны терминді айтып отырайық енді. Енді артық білеміз дегеннен айтып отырғанымыз жоқ, енді еске түсіріп жатырмыз ғой, айналайындар. Біреу кеп жағымы жармас жүрмесін. Міне, кеттік. Жағыңды айырып жіберейін бе, мені албаты боқтап комментарийін жазғандар. Осы күлкің жақсы бар ғой сен. Жаман комментарий жазғандардың жағын өстіп айырамын. Жағын айырып, одан көй бейтем өлі. Міне біреу есіме түсіп тұрай. Міне біреу бір сүйек қазір көрсетейінші. Баяғы дестіңде бар ма мынау? Бейтеп, осы сүйекті жеп отырып айтушы едік қой. Екі бас тұр ғой. Бейтеп, қайсысы жақсы деп. Әкеміз бен шешеміздің арасына қой мынаның қайсысы жақсы деп сұрайтынбыз. Мынау жақсы ма, мынау жақсы ма деп. Сонда әкең жақсы ма, шешең жақсы ма деп. Сонда өстіп бала кезімізде ойнаушы едік, енді сол бір естелік қой. Міне, жақ айырылды. Міне, екі көзден, екі қолдан ұстап, міне. Бас былай ұстасаң қолайсыз ғой. Міне, екі көзден былай ұстап аласың да, содан кейін тісін қағамыз. Міне, қағылып қалады, ол оңай. Тісіңді қағып алайын ба? Қалай маған сөз комментарийін жазғандардың тісін қағам. Пышақтың қырымен ұрсаңдар болды, оны бір қатты күштің керегі жоқ. Түсіп қалады өстіп. Мына тісті не үшін қағамыз, е? Тіс қаққандағы себебі не? Мынада шіріген шөптің иісі тұр. Шіріген иісі шығып тұр да. Енді тіс деген нәрсе білесің ғой, ол үнемі арасын ашып тазалап, тіс өткілеп отырмағаннан кейін мұның тістің арасында микробтар болады. Қалдық шөптер, бірдемелер бар, шірейді. Сол үшін біз тазалыққа мән береді. Ол тісін қағып саудағы басты мәселе сол. Міне, бір басты жуып тазалап алдық. Тап таза болды. Жағы міне. Жақтың тісін қақпай ма деген сөз шығуы мүмкін. Онда бите сал. Тісін қағып әуре болмай ақ қой. Міне. Бүйтіп. Қазір. Бүйтіп, жақтың сүйегін алып тастайсыңдар да болады. Өстіп ала сал. Осылай, құрметті менің мая сағырларым. Өстіп бір қойдың басын тазалау процесі аяқтады. Енді жейміз. Азық-түлік қуатын айтамыз. Бастың ар жеу кездегі барысын айтамыз. Міне жерде қандай қателік көріпсіздер, көпшілік. Жерде бір қателік бар. Бас жеуде. Мына бас қонаққа чүйдесімен тартылмайды, тұмсығымен тартылады. Қонаққа тұмсығы қаратылады. Әрі келе жатқан кезде тұмсығымен алып кіреді. Міне, бұл жердегі бір қателік. Енді тағы бір нәрсені айта кетейік. Бұл біз енді
батыс пен шығыс, оңтүстік пен солтүстік әрбір өңірдің адамдарымыз ғой. Енді мен өзім шығыс менталитімен айтайын. Біздің өскен ортада басты бір астау ет қой, бір табақ еттің үстіне басты қойып, тұмсығын кім сол жердегі негізгі қонаққа тұмсығын қаратып қояды, сол кісіні нұсқап қояды. Мысалы, мына кісі болса, мына кісіге қаратып қояды, мына кісі болса, мына кісіге қаратып қояды. Тұмсықты сол жаққа нұсқап қояды да бата сұрайды. Енді мен бір көргенде көп жерде осы бір басты алады екен де апарып ақсақалдың алдына бөлек қоя салады екен. Мынау сіздің басыңыз деп. Енді мына жерде бір мәселе бар да, ортақ. Менің түсінігім бойынша. Әр жердің түсінігі әртүрлі. Бұл бір жалғыз ғана ақсақал, я болмаса қонақтың жалғыз ғана негізгі қонақ болмайды ғой. Оның атшысы, қосшысы, бірге жүрген адамдары болады. Содан кейін бұл нәрсе ортақ болғаннан кейін, мынандай үлкен ортақ табаққа әкеп, бір басты үстіне қойып, ортақ қояды. Ал табақ, бас табақ қойды айтып жатырмыз, қойдың. Бас табақта жамбас, кәржілік, белдеме, сүбе қабырға дегендерден қосылады да үстіне басты қояды. Апарып ақсақалға жалғыз бас тартқан енді бір сәл ыңғайсыздау тұрады екен. Енді біздің көзқарас бойынша солай біз көргенімізді айтамыз. Енді тағы бір бас жөнінде тағы бір әңгіме бар. Мәселен, қазір барып жылқының басын тартып жатады. Жылқының басын тұмсығын чауып, кәдімгі жылқының басын екіге айырып отырып, екі шеке қылып тартады екен. Негізі қазақ жылқыны ұлық мал дейді. Қастерлеген өзінің досы дейді. Сойып жеп қойғанымыз болмаса, досымыз ғой ол. Оның басын чаппайды. Негізі бітеу қоятты. Ұзақ жыл мінген аттарының басын чауып тастамайды. Негізі бітеу асып жейді, етін арылтып, қу сүйегін апарып бір жерге қойып қояды. Енді ол ода тұрған ештеңе жоқ, бірақ кішкене адамда бір кісілік, бір демек аяушылық қой. Енді басын жеп тасқа шығарған не аяушылық деп жүрмін бүгін. Ол демес мәселе. Жерге тастамайды, басын чаппайды. Сондай бір түсінікті бар, сондай көзқарас бар. Жалпы қонаққа жылқының басын да тартпайды. Ол жал, жаясымен, жамбасымен ол өзінің құндылығын көрсетіп тұрады. Тісін ырситып әкеп, көбінде бас тартпайды негізі жылқыны. Астарда, үлкен тойларда тартуы мүмкін. Жалпы үйде жылқының басын көп қонаққа тартпайды. Онсыз да оның немнесі, жал, жаясы, жамбасы ол жетеді оның да. Оның ол абыройын көтере алады. Ал енді құрметті маясағырлар, мына бас пысты жейміз. Оң езуінен бір кесеміз. Кесіп, бітіп, мынау табаққа салып. Енді жаңа өткендегі видеода айттық қой. Екі түрлі бас деп. Біреу тауарный бас. Кәдімгі кафеде жейтін бас па? Ол енді қалай болса солай болды ғой. Енді екіншісі үлкен кісілерменен арнап сойған дәстүрлі бас деп ат қояйықшы. Енді тауарный бас, дәстүрлі бас деп. Мына дәстүрлі бас бойынша кесіп жатырмыз, дәстүр бойынша. Міне езуінен бір кесіп бұлай қойдық. Бісміллә деп оң құлағынан бір кесіп алып, ақсақалдар, кел деп. Өстіп, құйма құлақ бол деп. Бетеп қонақтарға, кел, қонақтарға ауыз тигізеді. Енді міне, осылай ғой енді. Езіліп пісіпті ғой. Жарықтық мына таңдайды бейтіп алып, таңдайды алып тұрып, кішкене балаларға таңдайың тақылдаған әнші бол, таңдайыңа тимейтін тесік таңдай шешем би бол деп алақанын ұрып беріп жататын. Мына баста бүткіл витаминдер бар. Мәселен, мына құйқа айттық, үйткен қойдың құйқасында калий бар, сосын кейін коллаген бар мынада. Қазіргі дәрімен ішіп жүр ғой коллагенді. Сосын міне көз. Мынау көзде май бар ма? Көздің майы. Мына жерде таңдай, сіңгірлі ет. Сон мынаның ішінде ми бар, ол ақуызға бай. Сонда бір баста бүткіл қойдың немнесі бар, витамині бар. Анау түрмеге түскен бір хан ба, батыр ма, білмеймін, есімде жоқ. Соған әкеліп зындан дейді ғой, бір заманда зындан дейді. Құрылыс емес, жерді қазып соған сақ қояды екен. Зынданға салған адам айтты, не жейсің десе қойдың басын жеймін деп. Бере беріңдер деген. 10 жылда ма, бірдеме жылда шықса, сап-сау дейді. Қойдың басын жеп жатқан ғой. Сонда бұл не дегенде аталар аңыз қып кіргізді ғой енді. Түрмеде, зынданда жатқан адамда не жағдай бар, бірақ қиын жақсы болып, сол бет сау саламат шыққаны қойдың басы демекші ғой, түсіндіріп. Сол арқылы қойдың басының құнарын түсіндіріп енді.
сол сияқты бұл өтті құнарлы нәрсе. Енді бұның ерекшелігі жаңа мынау біз бір дәстүрлі бас дедік қой, жаңа құрмет деген бата жасап біреуге арналған бас. Бір бас деген бір 2 адам, 3 адамға дәл жететін нәрсе. Қазір базарда исрап болмау керек. Бір жерде Африкада аштан өліп жатыр, бір жерде азық жетіспей жатыр. Бізде енді Құдайға шүкір пейілімізге қарай мынау Тұран даласындағы осы көшпенді бізде асып төгіліп жатыр. Мынау Бонияларда мал соятын қасапханаларда малдың ішек қарны олар төгіліп жатыр. Мынандай бастар 1-2 жыл ғана болды осы бас қит болып жеу, бұрын желінбейтін, мұсырда жасатын, қоқсықта. Мәселен, мен өзім базарда 15-20 жыл істеген адаммын. Сонда білем, ішім ашиды. Семіз қойдың басын апарып мен үйтіп әдімгі жеп тұратынмын. Әдемілеп, былқытып отырып. Бұл кафелерде негіз бұл бас жеу деген жақсы, өзіміздің ұлттық нәрсе ғой енді ол түсінікті ол. Сонда енді мен мынаны енді жеу дедік, енді мынаның миын қалай ашады. Бұл өзі бір Алла тағаланың құдіреті ғой бұл. Мына өзі бір машинаның запчасы сияқты нәрсе. Машинаның запчасы сияқты. Анау пышақпен, балтамен төпештеп жатады, оның түк керегі жоқ. Бейтеп етін арылтып алғаннан кейін мынау етін арылтып аламыз. Енді басты ашуға келдік қой, басты ашу керек. Мына жерде, міне. Мына жердің бәрін бүйтіп ашып алайық. Мына жерде бір кілт сүйектер бар, міне. Мына жерде бір кілт сүйек бар. Мынандай бұлай қойып қойайық. Мына жерде бір кілт сүйек бар, ол шықпай кетті. Енді бас демекші, бас дегенде бір деме бар, айтатын. Басың ішлейме деген бір әңгіме бар. Басың ішлейме деп қояды. Ол басың ішлейді емес, ол терминдегі қателікті баспен айды. Адамның басы емес, басың жасамайды, басың ішлемейді деген бір сөздер айтып жатады ғой. Ол негізі дұрыс термин емес, басың жасай ма деп біздің тіл қотырланып бара жатыр. Ол басың іштейме демейді. Сен осын түсінбейсің бе, ақыл парасатың жоқ ба деген сияқты сөзбен айтады. Басың ішлейме, басың жасамай ма деген бір сүмелек тіл бар бізде. Осында айта кетейік енді мынау бас жөнінде болғаннан кейін. Ол бас жасайтын бір сайман емес қой, инструмент емес қой. Так, мынаны бүйтіп ашамыз, міне. Мынау кетті, екінші кілт сүйек кетті. Мына жерде жақтау сүйек бар, үшінші кілт сүйек кетті. Мынаның бәрі жақсы бұзса оңай кетеді, міне. Мына чеше саған, құдіреті күшті Аллах тағала бұның бәрін бір запчасын құрастырған сияқты ғой, былай қарасаң. Міне, мына жанындағы мынандай жапса сүйек кетті. Сосын мынаны бүйтіп кеңсірігін ашып аламыз, міне. Ал құрметті біздің YouTube көрермендер, мынада өткенде міне жерде кеңсірігінен су жібердік қой. Мына кеңсірік деген мынау, міне кеужір дейді, кеңсірік дейді. Кеужірің түскір деп боқтап жатады бұңызға, мынау кеужір. Мынаны ішті олған манқа болады, жаман қоқсық болады. Сол үшін осыны жуғамыз. Міне, мына екі жақтағы сүйек кеткенен кейін, мына жерде кіл сүйек кеткенен кейін, міне, қарағұс дейді мынаны қазақ, қарағұс дейді. Қарағұсын бүйтіп алып тастайсың. Енді құспен тұққа қатысы жоқ, бірақ қарағұс дейді мына қазақ. Қарағұсыңды түсірейін бе деп айтып жатады ғой, сол. Мына жерде де кілт сүйектер бар, мына жерде де кілт сүйектер бар. Міне ми бөлек қалды. Мына жерде де түседі, міне. Көз, міне көз. Міне. Екі көзімнің бірісің дейді. Вай, жарықтық не деген ыстық. Міне, екі көз. Бұны енді қазақ ырымдап жатады. Екі көзді бір адам, екі адам жемеңдер, ала көз болып жүресіңдер деп. Енді екі көзді жебіп, екеуі чадырайып ала көз болып жүрмейтін шығар, бірақ бір ынтымақтықты сақтау үшін, туыстықты сақтау үшін біз топтасып өмір сүреміз ғой. Сол жөнінде бір ескерткен бірдеме болу керек енді. Енді бұны оң жағымда отырған бауырым сен же. Ми. Ми. Міне ми. Ми өз ағуызға бай болады, ми. Міне, бір басымыз тас талқан боп, пачақ осы. Міне кетті. Міне біреуді бар ғой, мынау қарағұс ғой, мынау. Анау немнелер, ағаш шеберлері бірдемеге кесіп алады екенде,
бірдеме жасағанда бірдеменің аузы қылып қояды екен. Тура адамның аузы сияқты болып келеді екен. Мына қара құс қой мынау. Мынау жұлын. Мынау жұлын мойынға жалғасып кететін жұлынның орны қара құс. Ал қанекей осылай екі түрлі бас жөнінде айттық. Біреу тауар бас, кафеде жейтін, асханада жейтін. Біреуі арнаулы сыйлы қонаққа беретін сыйлы бас, кәделі бас дейміз. Соның әр түрін айырып алайық. Кафеде бас жеп отырған балаға, әкең бар ма, сен неге бас ұстайсың деп ұрыспай-ақ қойыңдар. Әкесімен лесіп келген, әкесіне берген басқа жағаласпайды бала. Сондағы айтылған әкесі бар адам бас ұстамайды деп. Енді әкесінің жолына баласы түспейді ғой. Үлкен тұрып кіші сөйлегеннен без дейді. Сол сияқты ата көрген, жөн қуған қазақтың баласымыз. Сөз қуған дауға жолығады, жол қуған байлыққа жолығады дейді. Жол деп жүргеніміз, анау Ташкентский Райымбек даңғылына түсіп чауа бер деген сөз емес. Жол деген дәстүр, дәстүр деген халықтың санасы ғасырлан бері келе жатқан. Мынау да сол бір жол, жоралғы. Сөз қуған деген негізі жұмыс жоқ адам көп сөз қуады. Сөз қуа берсең сөзден сөз шығады, сиырды қусаң боқ шығады дейді. Сөз қумау керек, дәстүрді қуу керек. Сол үшін сіздерге осындай бір видео түсірдік. Бұл менің жеке шығармашылығым емес, бұл мен жеке жұмысым емес, бұл халықтың қазынасы. Анау кім Мұқағали атаң Қарасазда айтқан, қазақтың түбі күйген қара өлеңін чекпен жауып өзіне қайтарамын дейді. Өздеріміздің дәстүр, өздеріңізге қайтарып білгенімізді айтып отырмыз. Арт жақтағы ұрпаққа қалсын деп. Біз YouTube каналға саламыз. Бізге тіркеліңіздер. Бұл өздеріңіздің қазыналарыңыз, таратыңыздар, көрсін, бәрін көргендеріңіз таратыңыздар, саусақтарыңызды басыңыздар. Сіз саусағыңызды басыңыз, мен сол саусаққа май жағам. Қазы, жал, жая жағам. Сол саусақтарыңызды бітіп елге жіберсеңдер, 10 саусағыңа 10 қазы берем. Уәдемде тұрам. Сендердің байлықтарың, сендердің қазыналарың, мен жеке нәрсем емес бұл. Көпшілік атсалысайық, бірге осы дәстүрді жандандырайық. Таратыңыздар, көрсін, бәрін көрсін. Біз де ел сияқты, ел шетел көрсін біздің дәстүрімізді. Біздің дәстүр, Сырым деген ақын айтады, дәстүр деген адамның миын, санасын жетілдіретін, ғылымға да бәріне жетектейтін, сананы ашатын, асылдандыратын бір жақсы нәрсе дейді. Дәстүр қуалап, чапан киіп, етік киіп, қаншық ұстап жүрген емес дейді, ет жеп. Сол дәстүрді ұстасаң, адам сапаланады дейді. Адам сұңғыланады дейді. Сұңғыла, сапалы, жақсы адамдардан ғылым, білім, ракатамен үшіп жататын шығарсың, машина жасайтын шығар, құлагер, кербесте деген машина жасап шығатын шығармыз енді келер ұрпақта. Ел айға жетсе біз Марсқа жететін шығармыз. Ана бір атамыз айтады дейді, раката не деген тез ұшады десе, көтені күйіп бара жатса, ұшпай қайтеді деп. Сол сияқты көтеніміз күйіп Марс ұшайық, дәстүрімізді сақтайық. Жақсы, көрермендер.